18 май. Түштен кейін ішкі сақшы бір түрмеге қарайдыған мәхбус келіп, орын көрпілерімді еліп, юмылақ салды тұрып тұрышымны бұйырып, ондың шу залының ішкенде өйдеке Сафида ятқан камырға мені, мән ятқан камырға Сафиданы алмаштырып көчіріп қойды. Бұ ойның дересі күнгей тәріпке қарап тұрғашқымы бір аз еуруқрақ еді. Мені бұ камерға үйткешінің асасы сәбәбі, менің там арқылық малым мәукен білін сөзләшкәлігімні инқаз қылған болышы мүмкін. Шкенчеден, талада ішлігічілер бір-бірсі білін сөзләшкәш, әм нақшы етқан болып, өйдікілерінің кәлгәлігеден вә башқа, мені іздеп келіп салам елғаллардың хәвәр етіп бередді. Салам елғычыларының бәзілеріні мән му тонымайдым вә маңа өзлерінің саламларыны етіп тұрадды. Мен хам улар билан сөзлешәттем. Бу вакытта тәшкилгә инкас кылганлыгы өчен бер канча яшьләрне эмгәктән калдырып, төрмәгә сулап куйыпты. Буның өчен мине мо бер кытым сорақка илеп чыкты. Шуңлашка мине ятак алмаштырып куйды. Мен көчип кергән уйның дерисе аркы гойлыгы карайды. У тарафта адам юк, тыныш иде. Бу аркы гойлыгы түштән бурын һәм түштән кин булып, күнегә 2 кытым төрмәгә адамларны ийге бер мәртәбә талага илеп чыгып яткан көрпләрне аптапка киеп, чат сакал бур тырнакларны алдыратты. Әрләр башларын юатты. Мен дерез аркылы талага чыккан төрмәдәге мәхбусларны күреп тораттым. Там хошна 4-нче камердәге султан дигән адам бәхмү тиниш, маңга торган һеч кандай аваз аңланмайды. Бәзі күлдері оның мұй үрікі сықылсы керек, «Аллах, Аллах» деп тоғылған дәртлік ауазы адамның үрікін езетті. Кейінгі күлдерді мен бұ адамның түрмеде опат болғалығын аңладым. Мен бұ яқтақта көчіп керіп, ішкенші күні ағырып қалдым. Пұтқолларым вә қапақларым ішіп, тамақ егім келмей, күшсізініп етіп қалдым. Әтенге хаджат вақтыда сақчыларға мен ағырып қалдым, доқтор чақырып берсәң дедім. Бір сәтке қалмастын түрмі ішке ішіліп, ішіге ұзын бойлық, орық бір хәнзу доқтор ақ халат киіп келді. Ішік түйде бір сақчы біздің енімізді бір сықырап тұрды. Доқтор сорап тәкшіріп болып, жігер яқшамаз, укол қоймен деп. Томырымдың гелукозы укол бәді. Үш түрлік витамин бәді. Қалдырма ішіп, бұ мен тәшкілге сенің ағырық әхвалыңны еткізіп қоймен вә саңа ағырық тамақ езіп бермен. Бүгіндің башлап күніге бір вақлық, ені кәшті қонақнанның орныға ақынан беруді, күнді келіп көріп, ұқыл қойып тұрмен деп шығып кетті. Қарғанда доқтырның өзі мұ мәқпіс оқшайды. Ішкі сақчы білі келіп, білі еліп кетті. Шунда қылып, доктор 15 күн окул қойып тәкшіріп тұрды. Мен 4 күн етіп қалдым. Хаджатханық еліп чыққанда, әр бір камырның алдыдын өткенімді, «Салам сізге, сөйінгіл! Салам сізге, қызча!» деп саламлашқан сөзлерін аңлап, сақчы мәндің ирақта болса, мен хәм салам беріп өтәттім. Бұ қетім ағырып қалғанда, әр камырдың яқшы болып қалдыңыз мұ? Бәзілері Алла шифалық бәсін деп, ал сұрап хессашлық бүлдіріше менің рухимні көтіретті. Хұсусен 9-нче камырдегілер әр бір өткенімді шындық чырайлық сөзлер білін салам қылып хессашлықны бүлдіретті. Мен оларны көрмесем мұ, иқын достлар вә қеріндашлардек көңілімге иқын еді. Әмді алдыңғы хойлыда ішлеп атқалардың бір қанча адам менің дерезі түвіде ішлігілі келіп, мәндің хал сұрап сақиып қалдыңыз мұ, деп, «Барлық юлдашлар сізге салам юлды дей, сақиып қилан», деп хал сұрап кетәді. Бұ адамларның маңы қылған ғамқорлығы рухимғы рух, сақишымғы күш болды. 23 май. 24 күні өйдегілерінің мен білен мұнасуат қылышыға аран рұқсат қылынды. Әрдеген өйінің ішеді юрбататтым. Кичек ішкіне ішіп, қайныл бір бача хәт білен 10 сумпылны маңы бәді. Хәтіні оқысам апам, сыңлым Зәкия, тағамның аялы Мәхфуза апай мені юқлап келген ішкен. Хәтіні оқып олып, мен яқшы тұрбаты мен, меніңден әнсірмаңлар. Кіргізген 10 сумпылны тапшырып алдым деп хәт езіп бәдім. Сорақчы қайтып кеткенден кейін хәтіні қайта оқып чықтым. Апамның іштікіп, айылының жапасыны таң тартышып, 10 балы үшін таң көйінгелдірі. Аштық юрсымы, балларым оқу алсын,
біздің балларға шу білім мұрас болсын дейішлері, мені еш кемге тән көрмесілері вә түрмі алдыда иғылап тұрғалықы көз алдымға кәлді. Дадамның балам оқышың түгешке аз қалды. Сән қызметке чықсаң, айлетке қиыншылық бір аз болсы му, еніклер еді деген сөзі құлықымға жаранлап алынып кетті. Кичек күкілірімнің әкеліп келіп, «Хәді, оқышың қачан түгейді» деп сұғырашылары көз алдымға келді. Қолымға 10 сом пұлны еліп, мұшу пұлны қанна қиыншылықта тепіп келген болғы еді деп ойлап, көңілім бәк әскі болды. 25 май. Саат 10-лар білән мені сұрақ еліп чықты. Ойлада мәқпыслар ішлаватады. Мен олар білән саламдышып сұрақ кірдім. Үстел үстеде үйдегілерінің маңы көргізген нәрселер тұрады. Олар маңа, мауы нәрселеріне апыңыз еліп келген екен. Тапшырып алғалықыңыз үшін бір бақша хәт езіп берің, деді. Мен хөйтетіні бері өтіп. Сандықның ашқычыны берей. Кемлерімні әкіліп бәлсін. Кем үйткімі келе бір ай болды, пасқын болып кәтті, дедім. Аблыз Нияз қағыз білен ашқышын еліп, мектеп білен сөзлешмекші болып чықып кәтті. Көп өтместін мектепке телефон бәдіқ. Бүгін өзлері әмісінің кем кечек нәрселеріні апырып беріміз, деді. Олар бекар авары болып, ұқмай кетіп қалды, деді. Шынанды кен 2 саат сорақ болды. Шүшінекен саат ішкелерді таладың адамларының сөзлешкен аваз аңланды. Мен күнде дегедек талаға чыққычыларыны бір амал қылып көріп тұраттым. Лекен бұ адамларыны бір-біретін пәріқ етіш қинеді. Чүнкі әммісі маркистік бомбы сақал, рәңгі сейріқ, оруқ бір қылы адамлар. Бұларыны бір-біретін ажыртып тонығылы болмайды. Өскен чаш, бұрыт, сақаллар адамның қияпетіні өзгертіп ташлайды кен. Мен ұлтыраттым. Бір вақытта таладекілерінің сөзлешкен аваз аңланды. Түрмедекілеріні еліп чықыпты да, деп ойлап тұраттым. Оланның қызылгүл, әттіргүл, лейлігүл, моденгүл, сөйінгүл деген сөзіні аңладым. Уай деп орнымдан тұрып, құлақ селішқа башылдым. Олар яна сөзіні тәкрар қылышқа башылды. Бірсі, дүнияда гүллер көп дейсе, ішкенісі қызылгүл дейсе, яны бірсі әттіргүл, моденгүл, лейлігүл, сөйінгүл деп тәкрарлады. Мен бұ аблызғу деп өйінің отырсы да, хошалықымда немі қылышымны білелмей тұрып қалдым. Біз мектептіке чеғымызда, оқушылы отырышымызда, мені дайым сарман күйге желдатты. Мен өзімні қайсы камырда барлықымны бәлге беріш үшін мұшу сарман күйге желдім. Ақыр мен оларыны көріш үшін дерізіге емішқы ұрындым. Лекен бізге сұртікілер білен сөзләшті, талағы қарап алақы қылды деген бағана білен дерізлерінің әйнектеріні сырлап, қайтыдың қойыш үшін бүтін дерізлерінің рамқыларыны еліп әткен еді. Сақчыларының там бешеден меніп, ікінші тәріпке кеткенде көріп, мен әмді дерізінің қарай даватқанда, ішік жаранлап ечіліп, мені башлап еліп чықып кетті. Біз келгенде анкет тошқызған үйге кірсем, мектепнің амалықыны сақлаш бөлімідің бір қадар біздің нәрсілерімізді еліп келген ішкен. Мен өз нәрсілерімді айырып еліп, керекілі кейімлерімді вә кітапларыны әп қіліп, қалған нәрсілерімді печәтіліп, түрмінің ішедеке іскілат үйге еліп кіріп қойдым. Іскілатның іші чамадан, сандықлар білен лық тошқан еді. Дәрісілі кітапларының әмісіні мұсадыр қіліп еліп қалғалықы маңы ұқтырды. Аблыз, Әхмет Тоқты, Сәжиделерінің нәрсілері өйінің ішіде чечіліп ятатты. Бұ біздің мектептің ақырғы қол үзішіміз еді. Адам мектепке қанчы қайтып керішіне ойлымысы му? Лекін көңілім бәк әскі болды. 28 май. Мана қаранғы түрмеде яшап атқынымызғы му бір ай болды. Келген вақытқа қарғанда хейлі көніп қалдым. Үйдің кіргізген пұлға 100 жүйдіған дас алдым. Ашпәзлер білен ұстам, деп еріп, тонышып қалдым. Олар әр бір су еліп келгенде, әң ақырқи артып қалған судың маңы қойып беріп, кетедіған болды. Бір күні ашпәз тамақ еліп келгенде, аш тошидыған харуының үстіде бір даста аппақ ұндын қыланған манта дас ішеде тітіріп тұратты. Оның мезлік пұрғи адамның нәпсіне ғытылғылайды. Мен ихтиярсыз ұстамдың. Бұ ерді манты ейдіған адамлар ба му? Деп сорудым. Хә, сән мәқпұслар тамығын ейсен. Лекен бұ ерді бір түркім адамлар ба.
Ayğa 50 sumluq ali dərəcəlik tamaq yeydu, dəb kildi. Biz bularga 50 sumluq pulga layiq tamaq qılıp berimiz. Yeni çıqqan meyvi çivə, süt və içimliklər berimiz və ular xalığa nərslərini qılıp berimiz. Ular səvit adamları. Sən bilən biz ularga oxşumayımız, dəb sözləb duraddi. Saqçı kəldi, dəb tamaq berilən işini yapdi. Oltırıp tova, cemiyette yukarı tüven tabiqede bölüngendek, türmüdümü yukarı tüven tabiqelerge bölündikken, dep oylap heyran buldum. Cemiyette köp sandaki adamlarının bir aylık maaşı 30-40 hem 50 sum alıdı. Yukarı dereceli kadırlar ve doktorlar 50-60 sum yuvendin maaş elip, bütün ailini şu maaş bilen bir biraz kut kılıdı. Bunlar bir adam 50 yuvarlık tamak yeydi, hem özleri mehbuslar heyran kalarlık iş. Bu yerdeki 90% millilər, amma bütün qaravul, saxçılar, aşbəzlər, aş toşuqçılar, türmədikilərə qaraydığan adamlarının barlıqı xənzu, pəqət sonra qılğıçılarla millilər idi. Bir günü qatlıq yamğır yığıb, mən yatqan kamerinin həmmi yerini su ötüb gətdi. Pəqət işik tüvüdüla su ötməgən yerə orun körpülərimi elib gelib bir keç oturdum. Ədisi qarsam, yamğur ötken yerler appaq bolup, bütün tam alıq ula bolup kaldı. Şunundan keyin tamını yusam aqırdıqan oxşaydı da boyladım. Türmüge her günü 6 mertibə su əkilip berudu. Mən şu her qetim berdiğen su bilen öyünün temini yuyuşu başladım. Bir hapti digedek, digende kamının 4 teminin həmmisini yuyup çıxdım. Rast digendek öyünün içi aqat qodindek appaq bolup, kamının içi köngüldük pakize həm yoruq bolup kaldı. Alma uruqi rəngide boyalgan tahtay həm tam işqaplarını künik işki mərdəvi yuyub çıxımən. Ondan başqa baş gözlərimini yuyumən. Kamerini şundaq pakızı tazlab tutdum ki, hətta tahtayğa ax kimlərimini yeyib qurusam, bir tal dağ təkməyi turaddi, quraddi. Bir günü hacət vaxtıda mən yatqan kamerğa törmü başlıqı və bir qancı adamlar kirib tamğa qarab sözləşib durubdu. Mən hacət xandın kirgəndə törmü başlıqı. Sen bu tamını kandak akarttın, dep menden heyran bulup sorudu. Men yudum desem işenmeyendek bulup tamını tutup gördü. Yine de turgan xansu, bular doktorlar emes mi? Tazlığını yaxşı gördü, dedi. Türmü başlıqı. Men şünki yılların muşu türmüde işlep yürüp, türmünü bundak pakızı tutkan məhbusunu körmeyen men. Kördüm mu, tapkan amalını kimnin yadığı geliydi? Bu yerde doktorlar mı ve kızlar mı yattı? Lekin onlar kündə emas, həftəsigə bir mərdivə özü yatqan öyünü yuyuş qımı xoş yaxmaydı. Şunlaşqa onlar yatqan kamırğa adam kirgil bolmaydı. Sesek paskın idi. Manı bunun kamırğa kirsək, ayaq ızın düşüp qalıdı. Deyişib heyran qelib çıxıb getdi. Onlar degendek, mən hacatxandan qaytıp kirgəndə kamırğa qancı adam kirib mangan ayaq ızıgı qarıp bilətdim. Kişdən keyin oltursam, Sacidənin avazı anlandı. Seni qaylarda yürsən erkim, altınım köləş yüzü erkim, kiləsin dəb məni ümit etdim, məni senin sağınıb küttüm, digən erkem cirini cirlidi. Mən Sacidənin avazını anlap, ornumdan səkrəb durub derizgə maçdım. O vaqtlarda derizlərinin eyniki aqsır bilən sırlap, üstəgə içilğən qılıp qoyatdı qoyğan edin. Pəqət bir qeyriş kəndikdiki Osman yüzüdün başqa nərsini körüb olmaydı. Şundaqdımı, mən kesək bilən derizinin ramqısı arısıdiki inçikə yoçuqdın yıqın kilib tala dikilərini körəddim. Mən bu Sacidənin cərinin axırıq qoşulub eytişqi başladım. Sacidəni ilib çıqqan xənzu bir də Sacidəgə yügürüb, bu yaqı öt, naxşı eytma desə, bir də kamırının derisi aldığı yügürəddi. Bizim naqşımızğa 4-nji zalning bir kameradan bir er kişi avazı qoşulup, naqşı etişqi başladı. Şunun bilen Sacidani bizden yiraq elip ketti. Qarsam Sacida üstüge yeşil pelto kip aptu. Puta da ötük, rengi aqırıp oruqlap kaptu. Bu becara qanda qılvatqandu, dep oyladım. 4-nji zaldaki naqşıga qoşulgan adam ustazım Mahmud Avzi iken, dep oyladım. Çünki avazını oxşattım. Кейінгі вақытларда аңылсам, түрмеді ағырып етіп, түрмеді өліп кеткен оқшайды. Аңылап көңілім бәк ерім болды. 10-й июн. Бүгін яна сорақ еліп чықты.
Ular məndən. Qandaq, türmə hayat yığırmikən, qandaq his qılıbatısız, dəb sordu. Heç qandaq əməz. Adam balları dozaq mı üç gündün kiyin ügünüdü deydu, ügünüp qaldım dedim. Əli Yusuf, ұндақ болса, өз жинайтыңыз, қаталықыңыз үсті қандақ ойландыңыз, деді. Ойланғыдай жинайтым ең, қаталықым ең, біздің мұстақылық дауайымыз әқлық, мен еш қандақ қаталық деп тонымаймен, дедім. Мен сіздің бір нәрсін сорай, Шинжан Қытайның айрылмас ері мұ? Ұндақ болса, Шинжан тарихи қата езілған мұ, деп сорудым. Әлі Юсіп атчықланған дәк болып, қапақтыры түшіп бір аздың кейін. Шинжан әзелдің мұстақыл дөләт болып, тарықта езілгіні тоғыра. Лекен социализмнің дайысы лейлін, социализмні чоң дөләттер білін бірлішіп құрыш, бұ найды яқшы еш деген. Жонғы дөлті білін бірлішіп социализмні құрсақ, бұның нәр яман? Бұ нәрсілер үстеде артық баш қатырыш, сілер үшін пайдысы жоқ. Сіз мектептің үйік тақыларыңызны келгенден кейін, өз тақтырыңыз әқіде бір құласыға келгенсіз, деді. Мен мектепнің дәрвасын шыққандыла, өз тақтырымның қандақ болдығалығыны білген мен, дедім. Тоғыра, сіз білген білен, о, найды. О, хайатны баштың өткізмек асан әміз. Біз пәкәт сілер үшін қайғоруатымыз. Сілер қыз балам, әм яш, өміріңлер зайы кетуді деп, еғір ічін ватымыз. Мен сізге бір нәсін дей. Абликім немі үшін қолғы елінмай қалды білемсіз? Оңы сілерге оқшаш тәшкілатыны дәсіліп құрғычы асаслық адамның бірсі болған. Оның жинайты сілерінің кеден артық болмыс кәм әмәз. Сініп тәркебі бай диққанның оғылы. Немі үшін қолғы елінмай қалды білемсіз? Сіз та хазырғыча оның мәселеріні өз үстіңізге еліп, оны ақлап келісіз. Сілеріні кім тұтып бергені білемсіз? Яқ білмеймен, дедім. Абликім алды білен кіріп, паш қылып, әмі нәрсіне етіп бәген, шу. О, мәселінің яқшы тапшырғалық үшін партия оныңға кәңчілі қылып, әтті мәктеп ішчеді мұ, чары көрілмеді. Бұны білмедіңла мұ, деді. Бұ сөз маңы қаттық білінді. Ішініп үрген еқін достлардың келген сатқұлық адамге әлім болды кен. Қанчы мәртіпе гуман қылсам мұ, лекен абликімге болған ішенчім гуманымны йоқлатты. Абликімнің бүтін әрекетлері, сөздері, виждан вә инқылап әқедеке көз қарашлары тәшкілатның пашқылыды деп, абликіні өлтірмекші болғалары, әмісі шу қысқы вақыт ішіде көз алдымдан өтті. Қандақ достлар едіқ, бізлеріні тұтып берішке қандақ вижданы көттірдікін деп ойладым. Бүтін нәрсіні пашқылған мұшу ішкенде, көңілімді оның болған хөрмет вә достлық мехри әмісі бірдек оқалды. Әлі Юсіп, сіз аңлымыған мұдыңыз, деп сорыды. Яқ аңлымыған, гуман мұ қылмапты мен, деп растым не еттім. Еқін достардың бұндақ іш келіп шықса, адамге әлім болды даңы, деді. Мен еш қандық жауап бәмідім. Әлі Юсіп ені сөзін давам қылып. Мен ұзын ел мүші түрміді сорақшы болып ішледім. Менің алдымға нұрғын кішілер келді. Лекін біздің алдымызға сілердек тәшкілат құрып келгерлер болмады. Бірінші мәртібі келген сілер болдыңлар, әм бұндақ сиясет, еш вә тәшкілат іштер білен келген қызлардың сіз білен сәжеде ішкінлар болдыңлар. Біз сора қылған бүтін адамлар өз жинайтыны башқыларға артып, мән қылмедім, о қылды деп өзіне құтылдырыш тіршатты. Әмді сілер болсаңлар башқыларының іші болсы мұ, мән қылдым, деп өз үстіңларға алысылар. Тәшкілат құрыш мәселесіні отырғы кім қойды? Деген мәселі де сіз мән қойдым дейсіз. Абылыз мән қойдым дейді. Қайсаңлар отыр қойғалықыңы біліп болмады. Сілер ажайып екенсілер, башқыларға оқшымайсілер, деді. 5-ші ел. Ялғызлық немі деген яман. Бір күн отырсам, бір оған чимін ғоңылдап күшіп кіріп келді. Тауы ажайып, оның кіргенігімі қошал болып, чықып кәтмісін екен, кәтмісі екен деп, Ялғызлығымда оны бір жан біліп, чықып кәтмесілікін қалыдым. Лекен о өзінің түрмеге кіріп қалғалығын біліп, шындақ алдыра чықып кәтті. Адатта мен чивіні көрсем, қачырмай өлтіреттім. Бүгін чивім болсымы ғоңылдап тұрған бір әмірақтәк ес қылдым. Маны ялғыз яшауатқанымға 68 күн болды.
Көпчілік білен яшап үгенген адам үшін ялғызлық найды қиынлар сікен. Зеркіш ялғыз менілі қиынымайды. Барлық қамырлардың Аллах, Худа, Вайжан, Аллах деген зарлық авазлар тоқтымасын аңылып тұрады. Оларның әмісі түрмінің зеркішлік авазының зарынады. Бәзі яшлар «Қорсақ тойар күн боламу» деп бақырса, бәзірі «Вай, нан нәдісен, бізіні ташлап кәттіңгі» деп нақшыға қошады. Бәзі камырлардың «Нерият, нерият» деген ұзын жедәлләрі чықып, әтті мұшлышып кетәді. Бір күні мұшлашқан балаларының бірсіні еліп чықып, пұтыға ішкел салды. Пұты ағырып кәттімі білмеймен, вақырап жығылған еді. Камырның іші де көңілім чыдымай бірдім, ішке келіп тыңшап көдім. Ақыры дерізге ямышып чықып, төтінші залдығы камырлардың немі болды деп әхвал сорап қарсам, мұшлашқан екен. Түрмі тәртібіне бұзды деп ішке селіп қойыпты. Бұл камырлардың әрләнің адамның жүргені әзгідек зарлық иық аваз аңнатты. Башқа камырдекілер болса, адаш немі болдыңлар, жығылымаңлар, чыдаңлар қанда қылымыз деп вақыршатты. Дайым дегендек ұйғыр нақшылары да нақшыларыдың ғылча, қашқар нақшылары башланса, бүтін түрмедекілер қошылып ейтіп, шындақ чырайлық, шындақ мұңлық нақшы долқыларды көтіріліп кететті. Хәтта сақшылар азылық қылып, түрмі қадырларыны башлап келіп, залының ішчеде жүгіріп-юріп арам тоқтатты. Адамлар іш пұшығыны пәкәт нақшы білін чықармыса, чыдаш қиын. Нақшы му адамға бір рухи терек, бәзі камырлардың мұңлық Құран авазы му аңнатты. Мен дерез арқылық Саджидан ікі қетім, Аблысыны ікі қетім көдім. Аблысыны кенге көргенімді олар кіріп кетіш алды да, мәхбусларға қарайдыған хәнзуны 4-5 адам башлап, 4-інші залының ұғы тәрбігі аптапқа ейіп қойған йотқан көрпілін еліп келішке кәтті. Қалған төт әйлән әтрапны көзәт қылып тұрды. Аблыс мен ятқан камының дерізі алдығы келіп, сөйінгіл деп бақырды. Мен «Хә» деп дерізін Аблысқа қарыдым. «Қандақ әхвалың? Саламетлігін яқшы му? Ағырып қалды» деп аңлыдым. «Яқшы болып қалдың му? Ялғыз тұруатам сән» деді. Мен суалларға жауап бер болғандың кен. «Бізіні әмді кесіп еліп кетіші мүмкін. Бәлкі бұндың кен көріш әлмәсіміз. Қанда қиыншылықың ба? Өйдің адам келді му?» деді. «Қиыншылығым йоқ. Өйдің адам келді» дедім. «Сені ағырып қалды» деп аңлып, көңілім бәк әскі болды. «Бір аз яқшы болып қалдың му? Өзіңді асыра. Позицияңды яман» деп аңладым. «Онда қылма. Илажы бар аз кесілішке тырышқын. Сіздерге қиын болды. Мен сіздерді көп ойлаймын. Саджида яқшы 3-ші залның 1-ші үйде тұрды. Әхмет ака һәм яқшы тұрватыды. Башқа сөзің жоқ му? Хәйір хош аман бол» деді. «Хәйір аман бол. Аллаға тапшырдым. Алла һәр вақыт сіздерге ярдәм қылсын. Өзіңді яқшы асыра» дедім. «Сіздерді мен Аллаға тапшырдым, аман болайлы» деді. «Мен бәхетті күндерде ұшырышармыз» дедім. «Аблыс, Алла шу күнге һәммемізді саламат еткізсін, хош аман бол» деді. «Ендігілер ме Аблысқа қошылып, хош неге барсыңыз му, аман болың, Аллаға тапшырдық» деп кіріп кетті. «Мен ме хошлышып тұрып, көз яшларымды тұталмай кеттім». Яны бір күні дерезеден талаға қарсам, бір ятақ адамны аптапқа еліп чықты. Бұларның әмісінің яш құрамы 30 яшлық чоң адамлар болып, бұларның мұ чаш, сақалдыр өскен, өзір оруқ, чырайлары сейріқ, ирақтың оларыны пәріқ етіп тоныш қиын еді. Бұлар талаға чықыш білін, арысыдың бірі айырлып чықып, бізнің дерезе тәріпке келіп, бір кішік дөңлікті ұлтырды вән нақшы етішкі башлады. Қарсам авазы Әхмет ақының авазы ұқшайды. Лекін өз әміз, мен шуму әміз мү деп қарап тұраттым. Адамлардың бірсі, «Әхметжан келін, ішкіміз бұ еріқні тазылап қойайлы, бәлкі лауға ездіге бізні мақтап есіп чықырар» деп чақырды. Еріқні тазылап болғандың кен, ені шу жайға келіп, «Бейвапа» деген нақшыны етті. Әхмет ака мектепті оқушыларға әр вақыт ғолжы нақшыларыны етіп беретті. «Қызлар бейвапа» деген нақшыны Әхмет акыдың үйгенген еді. Авазы Әхмет акының нақшы етқыныға оқшайды. Еді әм Әхмет, лекін чырайдың тонып болмайды. Мен Әхмет акыны түрмеге келіп, мұшы қетім көдім. Устазым Мәхмет
abizni bir qitimmi ko'rmadim, ammo doim menga salom yo'llab holimni so'rab turdi. 8-iyul. Atiyalik hojat kelib chiqish boshlandi. Men taladin kirishim bilan bizni aptobqa elib chiqib yuriydigan Mahbus Xanzu kelib, yuk taqlarini bog'la dedi. Yurgim ajoyib bo'ldi. Nega apurdu deb so'rdim. U kulib, maktabga apurdu seni dedi. Yolg'on, yolg'on davatsan dedim. U yana kulib turib, bizning oramizda ishlaysan, doktor bo'lasan dedi. Men yolg'on deb ishonmadim. Rostanni aytsang-chi u Рас, шу достуңның енігі беліп, еліп барымыз, деді. О, Хансу дайым маңа бүгін апан кәлді дейтті. Кем кәлсе, немі еліп кәлсе, аста келіп хәбар қылып қойатты. Шындақла Саджиданың әхвалынымы маңа еткізіп тұратты. Қайсы камырда қанчы кіші білен ятуду, әхвалы қандақ салам әйтті дейтті. О, маңа. Сенің достуң дайым иғылайды. Бір күні авазыны чықырып қаттық иғылавататты. Оның енігі қадырла кіріп кәртті. Кен сорсам, ішчім пұшуду деп әйтті. Достың дайым иғылайды, сән дайым нақшы етісен, ішкінлер ожайып қызық, деді. Мән, қанда қылысен, ішчім пұшқандың кейін, немі қылышыны білмейсен, шындақ мұ, дедім. Рас, башқа кәлгендің кейін, чыдымай амал йоқ, бұ тұрмышқа әрлер мұ чидей алмайды, деді. О, Хансу адам, йоқ вақытларда, келіп, кичік ішкіне ішіп, әхвал сорап параңлышып, бұ ерінің ішілеріне деп бередді. Кейінгі күлерді о маңа сілерінің вақтыңлар аз қалды, сілеріні әмді кесіш мүмкін деген еді. О маңа түрмедекілерінің саламларыны еткізіп тұратды. Хәр халда түрмедекілерге юмшақ көңіл адам еді. Мен хошал болып рас мұ деп сордым. О, рас, тез бол, нәрсілеріні еғіштір деді. Мен алдараш нәрсілерімді йығыштырдым. Хошалықым ішімге сығмай, Саджиданы көрішке шүнчілік алдырайдым. О, қандақ болып кеткен, о, мені көргенде қандақ қылар, әмді Саджида білен қанчы яссам мұ зерікмеймен, деп ойлайдым. Тез бол деп, юг тақыларымды оныңға көтүрдіп, кәлсім, ішік очуқ. Олар хожат ғанға кеткен ішкен. Беріп, қалған нәрсілерімді еліп келдім. Қарсам, үйде үш орын селіғлық тұруду. Бұлар орылдырынымы жығмапты, деп ойладым. Камырның ішчі қаранғу, паскына, чаң топы басқан, өйінің ішчі де юз юйдіған дас, қача, сүпірге вәрладлары чечіліп ятатты. Мен Саджиданың әдейілдің тонудым. Олар қачан келер, деп ішіке қарап күтіп тұрдым. Ішік алдыда сақчылар вә түрмі ішчі де ішлейдіған мәқбуслар вә башқа қызметчілер әмісі бұлар қандақ көрішедікен, деп қарап тұратты. Көп өтмесін залды аяқ ауазанланды. Мен бұларға көрінмәсілік үшін өзімді чәтке іліп тұрдым. Ішіктен ішке Хансу аял тұн көттіріп кіріп келді. Олар мені көріп, көздерін алайтып, гепмі қылмай қаршып тұрып қалды. Арқыдың кичек. Кечікмей Саджиданың маңған аяқ авазанланды. Көп өтмесінен ішіктен үстіде ешіл пәлту, пұтыда өттік, бешіға юң яғылық бағылған, қапқыны түріп, ерге қарап меніп Саджида кіріп келді. У чатты қарап тұрған мені көмеді. Мен мидір қалмай күліп қарап тұрдым. Саджида деп беріп құчақтап көрішкім келді. Лекін ішік алдыда тұрғалар. Алдыда өзімді тұтып, у ішке қадам меніп келіп мені көді. Маңа қарап көзі юп юмылақ болып, ух деп ішіге тартып өзіне маң атты. Вә қатты құчақлап иғылап кетті. Ішікке ұлашқан шүнчі кіші бізіні тамаша қылып қарап тұратты. Мен Саджида болды иғылыма. Олар қарап тұрды. Көзіңдің көрістіп, яш шықарма, деп бәзләшкі башладым. Саджида пәкәт өзіні тоқталмай иғылайды. Менің мұ көңілім әскі болып кәтті. Саджида, женім достым, иғылмасаңчу, мен сені сейғініп, еніңі келдім, әмді білі яшаймыз, деп бәзледім. Ішік түбедікілер ішікіні тақап кетішті. Саджида хақиқатан шүнчілік оғырқылап кеткен ке, көріп ішім ағырып кетті. Немі болдың, ағырып қалдың мұ, қосқың аш мұ, өйдікілердің бірер адам кәлмеді мұ, деп сорудым. Ішке үш күн болды, дезет дірие болып ағырып қалдым. Геп қылма, шүнчілік яғылық нәрсе егім кеп кетті. Хәдем бір қетім кәлген ішкен, бір аз кәнфет еліп, ұшшақ түшшек нәрсе еліп кепті. Апам аңлымадым екен. Бечара қандақ болды екен. Окам ешкімнің әмді чықшы білен, менің
Okam hekimnin emdi çıkışı bilen minin bu yerge kilişimini dememsen, opamını oylsam yok bulup gitmen, dep yeni közlerden derya yaşlar töküldü. Men Sacide'ni bezlep, yığılma Sacı, özünü tut, ağırıp kalsan kanda kılsan, biz bu işlerini baştan oylap köz aldığımızda keltürüp, bütün buluduğun yaman közlerini, küllerini yenalaydıgan iradini özümüzde çişlep, andım bu yolga kirgen idik. Şundak mı? Bizge emdi şu yaman küllerinin aldı geldi. Biz birinci kademini besip ketip barımız, keynimizge hergiz yanmayımız, aldığımızda her iğri küller bar. Biz şu küllerini yenip ötüşümüz lazım. Şunun için bizde katli irade, oli ruh hem salametlik gerek. Ruhini hergiz düşürme. Biz halkını, vatanını dep özümüzni ve ata anımızni oylamadık. Hazır hem ularını oylamaylı. Biz başta yaman küllerini oylaganda muşunun hemmini oylagan idik. Hem bilettik. Bugün aldığımızda geldi. Çıdaş gerek. Hem de bir nerse Sacide, biz adetki Söyüngül ve Sacide'miz. Biz kötürüp çıkan gayimizin vekili, hem biz teşvikat bayrağı. Şunun için biz âli ruh bilen, her işte ülgü bulgudak halka, halda yaşap, kişilerin kalbide uğrun edişimiz lazım. Hem de hergiz yığılma. Yığılaş acizliğinin belgesi. Öydikiler mi bizden salamet ruhluk duruşumuzu dileydi? Ular mı bizden gayimizin kolaşı mümkün? Dostum, el için ölsek mi biz bəxtlik? Özümüzü şununla razı edik ku? Dedim. Hey canım dostum, sen bulmasan kanda kılattım. Sözlerin hepsi doğru. İçim sıkılganda seni bekseğindim. Dep sözler bitip, yeni yoğan çıraylı karı közüge yaş geldi. Sacide'nin könlünü kötürüştürüşüp, köp sözledim ve somkamını axtırıp, tünügin seti alğan türmede hepsige bir mertuva kol harbu bilen uşaq çüşek nerslerini ve yaydıgan konserva hem yuşurup gelgen yağlıq poşkal, aqnan, prenike oxşaş nerslerini setip geletdi. Men öydün kürgüzgen pul bilen bir az poşkal seti alğan edim. Şunu çıkardım ve öydün kürgüzgen nerslerden kaymağını seni oylap elip koygan edim. Dep onu koydum. Biz oltırıp paranışıp çay içtik. Sadece emdi ikimiz paranışıp zerikmeyi turudan bolduk. Kandak yakşı, men şünce vakit yalğız durdum. Yalğızlık neymi degen yaman. Men zerikkenimden öydün çaşkan çıkıdıgan töşkinin ağızıga bir az nan taşlap koysam, çaşkallar yugürşip çıkıp, vicirlap nanını talışıp yiyse, şununla karıp köngdüm hoş bulatdı. Şüncelik adam seğindim. Dünyada yalğızlıktan yaman nersi yok iken, elimi yakşı senin yeninde bu ikisi bar iken, bir az yakşı bulğandı dedim. Hey Söyün, nedikin deysen, bular yani şu Xtaylıqın kıldı. Menin midir kılgınımdan tartıp, hemme işlerim üstüde işini urup, sakçı çakırıp, menin işhanıga çıkıdığan işim badıp, çıkıp meni çıkıştırıp, birkaç kedim meni axtırıp sorak elip çıktı. Erkin turalmadım, bir eski nersler işken, bu uyge cık ayarlar kilip konup ötüp turdi. Az digende 3 adam turduk dedi. Sacide özünün türmü gelip kirgendeki vaxtını sözlep bədi. Söyün, mini ilip kirip işini şundak yapganda köz aldımğa apam kilip işki islip vaqırıp yığılavatkandak bolup yürüküm erip ketivatkandak özümünü tutalmay kettim. O vaxtıda bu ikisimi yok. Aptaptıqa ilip çıkıp ketken işken. Bular kirgice taza yığılaptı mən. Bizning uzuldiki uyda obliz bor ekan u menga Sacide nima bo'ldi yig'lama sabr qil degan siri o'pkamni bosolmay nimiday bular kirib gap qilgandan keyin bir oz yaxshi bo'ldim shunda qilib bir oygacha yig'ladim obliz bechara meni bezda poli qolmadi jinim suyun opamni o'ylasam hozirla gelin bo'g'ildi ko'dingmi opam betada umrida bir qitimi yaxshi kun ko'rmadi hech kim kirib 2 yil yetib chiqdi obli xayr Degen ufkam küçük turup, sayızı kaçıp çıkıp kettin. Dadam apamını 27 yaşında uşak ballar bilen taşlap, soğudu kalemen dep ketip kalip, çatı yürüp ölüp kettin. Apamının kılmağın işi kalmadı. Şunda kılıp bizlerine bakan idi. Emdi minin ehvalımını dememsen, dep yeni yığılap kettin. Men onu bezlep aran toxtattım. Uzun ulturup paranlaştık. Sacide bana. Bilemsen, Ablikim diyen hayli kılıp bizini tutup yeripti. Anladın mı? Dedi.
Ha, sonra kısa da anladım. Bunların hemen nersini bilip sözlep oldurganıga karganda içimizin birisi paş kılgan okşaydı deyip oylgan edim. Degendek ablekim bolup çıktı. O adamın taşkı kıyapeti ve sözüge karıp o adam degil bolmaydıken. Anlap şundak nepretlendim. Başta yip uçunu setip aldı tepip bədi. Ablekim yeşip içip bədi. Men kolga ilginimga, ilinginimga içinmaymen. Aramızda şundak bolmorgu meydansız hayırlarının bolğunluğu için ben dedim. Sacide, ben mi onun yigit bişi bilen şundak hayırlı kılgın üçün numuslanmığınımığa karab nöbretlendim. Adem emesken o dedi. Şundak sözler bilen paranışıp oldurup keşkirginini bilmey kaldık. Nakşı ittik, külüştük, tan atkıca uxlamayı sözleşip oldurduk. Derizden körüngen ayğı qarıp, mektepteki aydın keçilerde vəziyet haqqıda sözləşkərlerimizi əsliduq. Əmdi aydın keçidə türmüdə paranlaşıvatımız. Mən derizden asmanğa qarıp, Tatar şairi Abdullah Toqayının Kökte yıldız yaltırıdır, tün qara bolğan sayı, yadıma tanrım töşədir, bəxtim qara bolğan sayı, deyən şiiri yadımğı gəldi. Mən onu Sacidəgə dəbbədim. İkimiz təkrar bir nə çıxıdım. Oxuduq.